Сіздерден болса 90 теңге, сіздерден жақсы әбден билет болар, біздерден не отырған жол ақысын дайындап тұрыңыздар, ұялмаңыздар. Водитель чемпионский, кондуктор чемпионский, все свои, ұялмаңыздар. Астана жақсы чемпионский. Бірінші таныстық, таныстық, екінші таныстық, сыйластық, үшінші таныстық, қимастық деп жатады ағайын. Таныс болайық, есімім Меліс болады, жегенім жеміс болады, кигенім кебіс болады, мінгенім тек қана Мерседес Бенз болады деп ағайын Меліс болады. Жаңарда ана жерде бір кісі сөйлеп жатыр, мына жігіт қай жақтан қайта-қайта сөйлей береді деп. Құдайға шүкір, өзіміздің оңтүстіктен, Шымкент менің несібем, Шымкентте өсіп ем, Шымкентте туылып сүт емгем ана төсінен. Кәсібім менің кондуктор, арқаң иттен есінген, есінгенде есінем, Меліс деп қойған атыңды шығармасын Астананың халқы есінен деп. Меліс болады ағайын есімім. Жаңа бір жерде бір кісілер осы жігіт қайта-қайта сөйлей береді. Осы жерде бір жігіт қайта-қайта сөйлей береді. Осы жігіт тамадау деп жатып, Құдайға шүкір, Хамаданың тарланы, Асабаның арланы жігіт жағдайымыз бар. Құдай деп қуырдақ жеп, Алла деп ауқат жеп, мама деп манты жеп, папа деп палау жеп жүрген жағдайымыз бар ағайындар. Мына ұялмаңыздар. Мына келесі мына сөзден маржан құрайын, шалқып тасып қуаныштан, шаттықтан айырмасын Құдай. Остановка кезегін ендігі Абылайхан даңғылына қарай бұрайын деп отыр. Келесі Абылайхан даңғылы дайындалыңыздар. Есікке жақын-жақын тұрсаңыздар, нұр үстінде тұр болар еді ағайындар деп отыр. Мына есікке жақын-жақын